Жастар арасында зияткерлік ойындарға қызығушылық жоғары. Мәселен, Ақтөбенің өзінде тапқырлар клубының бірнеше лигасы бар. Жүздеген адам тұрақты түрде бақ сынасады. Әсіресе қазақ тіліндегі ойындарға қатысам деушілердің қатары күн санап артып келеді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бүгін тестап зияткерлік ойынының жазғы сериясының ақтық кездесуі. Финалға үздік 12 команда іріктеуде өткен. Ойыншылардың жас шамасында ешқандай шектеу жоқ. Дегенмен зияткерлік клуб мүшелерінің басым көпшілігі жастар. Жастардың жалпы демалысының бір түрі, яғни сен бұл жақта жалпы интеллектуалды демаласың, миың тынығады және де басқа да бір жағымсыз демалыстан гөрі мен ойлаймын қазіргі жастар қазіргі таңда осындай бір демалыстың түрін таңдайды. Қазір Ақтөбеде 10-ға жуық зияткерлік ойын клубы бар. Тұрғындар тарапынан сұраныстың көптігіне орай кездесулер аптасына бірнеше рет өтеді. Мұндай қызығушылықты ұйымдастырушылар заман талабы деп отыр. Әлеуметтік желіге байланып, онлайн өмірдің басым болған шағында ойыншылар дос жарынмен жүздесудің тағы бір себебін тапқанына разы. Это стало престижно быть умным. Қазір зеректік пен ақылды болу мәртебе, көп білгеннің оқығанның заманы. Сондықтан бұл ойындар біріншіден пайдалы болса, екіншіден достармен кездесуге де тамаша себеп. Ойыншыларда көптен көрмеген жолдастарымызбен қайта қауыштық деп жатады. Бұған желеу болғанымызға қуаныштымыз. Бұл зияткерлік клубының ерекшелігі бірінші кезекте ел тарихына басымдық беріледі. Тапсырмалар мен сұрақ авторларда ақтөбелік зерек жастар. Болашақта қала мен облыс біріншілігін ұйымдастыруды көздеп отыр. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.